Осыдан бір ғасыр уақыт бұрын Ахмет Байтұрсынұлы бабамыз қазақ газетінде жазған мақаласында «Әлхамдулла, біз қазақ халқы 6 миллионнан астық» деп сүйінші хабар таратып, Аллаға шүкірлік айтады. Бұл тарихи деректі Әлихан Бөкейханов бабамызда «Еңбекші қазақ» газетінде жазған «Қазақ қаншатты» мақаласында былай деп нақтылай түседі. Хатшылар өтірік айтсын, есепші көрсоқырша жерді қармап, есебін дұрыс жазалмасын. Сонда да Түркістан мен Қазақстанның бүгінгі қазағы 6 миллион 470 мыңнан кем емес. Дегенмен, ахан бабамыз құсап, бұл күнімізге де шүкіршілік айтқанымыз абзал. Екі қайтара соққан ашаршылық азабы мен Сталиндік қуғын сүргін зауалын тартып, екінші дүниежүзілік сұрапыл соғыстан аман шыққан алаш жұртының азаттық таңын қарсы алып, алты құрлыққа атағы жайылғаны да Алла тағала қалауы емес пе? Иә, барға қанағат, өткенге салауат. Алайда қарт тарихтың қатпарында қалған қанды сойқандар мен қаралы жылдардың жарасы жайлы ұмыту әсте мүмкін емес. Сайын дала төсінде сүйегі шашылып қалған қайран қазақтың ашаршылық жылдары жоғалтқан құрбандарының саны атақты Ақтабан шұбырынды кезіндегі қырылған боздақтардан бірнеше есе асып түскенде тарихи шындық. Сонымен қазақ қалай қырылды? Ашаршылықтың өзі тек қана 31-32 деп алған жоқ қой. Онан бұрынғы 19 жылдан басталған ашаршылық бар. Ал олардың бәрі қалай болды? Мысалы сол 20-21 жылғы болған ашаршылықтан сабақ алу керек еді ғой. Ол келесі 31-32 деген ашаршылықты болдырмайтын мүмкіндіктер болды ғой. Ал соған қарамастан бұның арғы негізгі тамыры бұл орнығып келе жатқан тоталитарлық жүйенің озбыр өктем саясатында жатыр. Қазақ халқы малынан айырылса, ол қазақ халқына үлкен жаңағы апат әкелетін жағдай екенін олар біліп тұр. Әрине, төскейде малы мыңғырған қазақтың аз ғана уақыт аралығында аштан қырылып босып кетуінің басты себебі де осында жатыр. Тағы да тарихи деректерге сүйенер болсақ, 1929 жылы Қазақстандағы мал басы саны 40 миллион болса, 1933 жылы 4 миллионға зорға жеткен. Бас аяғы 5 жылдың ішінде мал басы санының бақандай 10 есеге күрт кемуінің себебі неде? Барлық бәле, асыра сілтеу болмасын, аша тұяқ қалмасын деген сынды ұрдажық ұрандармен қаруланған ұжымдастыру науқанымен бірге келді. Голошокиннің қазақ даласына кіші қазан оқиғасын орнатамын деген орынсыз саясаты алдымен сол кездегі бай кулактарды тәркілеп, жайылымдық жерлерді кедей кепшікке үлестіріп берген керексіз жомарттығымен басталды. Көшпелі аудандарда ірі қараға шаққанда 400-ден астам, жартылай көшпелі аудандарда 300-ден, отырықшы аудандарда 150-ден астам малы барлар және бұрынғы сұлтандар мен қан ұрпақтары түгелдей тәркіленіп, жер аударылып жатты. Осылайша қазақ халқының дәстүрлі мал шаруашылығының ерекшелігін ескермеген солақай саясаттың күштеп ұжымдастыру мен отырықшыландыру науқаны төрт түліктің жаппай қырылуына әкеліп соқты. Қазақ халқы ашаршылыққа ұшыраудың алдында тұр, сондықтан бұл мәселенің алдын алу керек деген ондай пікірлер ескерілмеді. Бәрі ұлтшыл, оңшыл, алашордашыл ретінде айыпталып, жаңағы қазақтың бетке шығарларын біреуін Мәскеуге жіберді, біреуін орнынан алды. Ашаршылық туралы әртүрлі зерттеулер бар. Бір зерттеулерде 1 700 000 дейді, бір зерттеулерде 2 300 000, оның жаңағы шетелге асып кеткен біздің қазақтың азаматтарын соның бәрін қосқанда жалпы 3 миллиондай қазақ халқы осы кезеңде жаңа ашаршылыққа ұшырап қырылғаны бар, шетелге кеткені бар. Халқымыздың жартысына жуығын жалмаған ашаршылықтың азабын бұл күнде сөзбен айтып жеткізудің мүмкін еместігі айдан анық. Баласын бидайға сатып немесе ит пен мысықты аңдып тышқан аулап кеткен сол бір зұлмат заманның зардаптарын бүгінгі ұрпақтың түгелдей түйсіне бермесі де шындық. Сол кезеңдегі сұмдықтарды көзімен көрген Ілияс Жансүгіровтің мына бір өлең жолдарында аштық азабы адамдық қалыптан адастырып, жаным арымның садағасы деген халықтың өз ұрпағын өзі жеуге мәжбүрлеген қоғамның ашы шындығы жатыр. Күніне қазақ мындап өліп жатыр, тұқымы сағат сайын кеміп жатыр, өз баласын өз үйтіп сирағын жеп, көр азабын тірідей көріп жатыр. Мына аштық адамның арасын ашады. Адамдар бір-бірін жау көре бастайды. Тамақты бір-біріне тығып жейді. Мысалы,
аңдып, ауылдар бірін-бір аңдып отырады екен. Бір жерде оттың иісі, түтіннің иісі сезілсе, біреу тамақ пісіріп жатыр деп жүгіріп барады екен. Сондықтан қолына түскен тамақты пісірмей, шикілей жеп, сондай нәрселер болған. Өйткені көріп қойды, естіп қойды, от жақса түтін сезіп қойды деген сияқты, көрдің бе? Сонда жаңағы қазақтың бойында өзі жаңағы осы абай көрсетіп кеткен мінездер бар ғой. Жағымсыз мінездер. Оның үстіне анау аштықтың жаман еккен санаға еккен жаман сырқаттары бар жаңағы. Алайда арда қазақтың маңдайына жазылған мехнаты бұнымен біте қоймайды. Есі шығып есеңгіреген елді бір жолата бас көтермес боданын айналдырудың аяусыз саясаты іске қосылып, алаш зиялыларынан арылуға кіріседі. Қазақ үшін қасыққанын қиюға әзір халық көсемдері кеше ғана өздері орнатқан кеңес үкіметіне керексіз саналып, халық жаулары ретінде асылып атыла бастайды. Қарт тарихтың қанды беттерінде үлкен террор аталған бұл саяси қырғын 1937 жылдың 5 тамызында басталған болатын. Өйткені тура осы күні Сталин антисоветтік элементтерді құрту туралы бұйрыққа қол қойған болатын. Осыған орай Политбюроның арнайы шешімімен әр республика бойынша репрессиялануға тиісті адам басына квота белгіленді. Бұйрыққа сәйкес жергілікті партия органдары мен НКВД басқармалары бұл шешімді өте бірулерімендікпен жанталаса орындап жатты. Совет одағы біз идеологиясында Homo Sovieticus деген бар. Біз совет адамы жаратамыз. Ұлттық негізі жоқ. Тек совет адамы дегенді. Сондықтан бұның орындайтын орын 15 республика ішінде Қазақстан. Неге? Бұның халқы көшпелі, тұрақты мәдениеті жоқ. Басындағы алаш қайраткерлерін, басы оққан зиялыларын алып тастасақ, кейінгілер идеолог еріп, бұдар бұрынғы өзінің ұлттық мәдениетін айырылып, біз қолдан жасаған совет мәдениетін бұны үйретіп аламыз деп ойлады да. Сондықтан бізде ашаршылықтың да болғаны сол, неге халқын азайтайық, басқа халықтарды кіргізейік, араластырайық, содан сөйтіп бір жасанды халық пайда етеміз деп ойлады. Қазақ арасындағы рулық араздықпен шаш ал десе бас алған шолақ белсенділердің шенқұмарлығын тиімді пайдаланған кеңес үкіметі аз ғана уақытта алаштың арыстарынан бастап ауылдағы бас көтерер байбағланды бір жолата құртып тынды. Атқанын атты, асқанын асты, қалғанын жинап теріп итжеккен көжінелтіп жұмысқа салды. Артында аңғарап қалған жарларын да жазықты санап тікенек сымды қоршауларға қойдай тоғытты. Сол бір саяси құрбандардың кейінгі ұрпақтардың жүрегіндегі жарасы әлі жазылып біткен жоқ. Соның соңында қалған ұрпақ, ағайын туыс, ұлт, орындағы мемлекет, олардың өздерімен бірге көміліп кеткен, жер астында күңіреніп жатқандай болған ұлы азаттық имани рухын біз тірілер үнемі сезінуіміз керек. Арыстарымыз армандап өткен азаттықтанын араға жылдар салып, бүгінде біздер қарсы алдық. Мың өліп, мың тірілген қазақ халқының бүгінде отаны бейбіт, ордасы биік. Дегенмен азаттық атты ұғымның қазақ халқына қандай қиындықпен келгенін ұмытпайық. Алла тағала халқымызды енді сондай қиындықтан сақтай көрсін деп тілейік.